Кәсіптік білім беру саласындағы жас маман бағдарламасы бойынша еліміздегі колледждердің материалдық-техникалық базасы жаңартылуда. Бұл заман талабына сай білікті мамандар әзірлеудегі маңызды қадам болып табылады. Сондықтан осы жобаны жүзеге асыру үшін былтыр алғаш рет республика бойынша 180 кәсіптік колледж іріктеліп алынса, оның 12-сі Түркістан облысына тиесілі болған. Осы орайда фермер мамандығын жас маман бағдарламасы бойынша оқытып жатқан мекеменің бірі Қазығұрт ауданындағы нөмірі 11-ші колледжі былтыр жыл соңына қарай су жаңа ауыл шаруашылық техникаларымен толықты. Түркістан облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасына қарасты Қазығұрт ауданындағы нөмірі 11-ші колледжі былтырғы жылы алғаш рет жас маман жобасына облыстан іріктеліп алынған колледждер қатарына енген болатын. Нәтижесінде ауыл шаруашылығына бейім аудандағы қарашаңырақ кәсіптік оқу ордасында фермер мамандығы халықаралық стандарттарға сай оқытылу үстінде. Ол үшін мекемеге былтыр жыл соңына қарай жас маман бағдарламасы аясында су жаңа қажетті техникалар жеткізілген. Олардың арасында заманауи үлгідегі Джон Дир комбайны мен Италияның Ландини маркалы тракторы, тіркемелері, дән себуге арналған техникалар және соқалардың бірнеше түрі бар. Бұл бірінші кезекте кәсіптік білім мекемесі үшін бәсекеге қабілетті фермер мамандарын даярлап шығаруға мүмкіндік туғызып отыр. Негізгі мақсаты европалық стандартқа сәйкес келетін техникалармен балаларды үйрету болатын негізгі мақсатымыз. Сол себепті біз дамыған елдердің техникаларын қойды конкурсқа, атап айтқан кезде комбайн, ең негізгіміз, жалпы техникалар өте жақсы. Мен бір комбайнымыздың өзі неге тұрады? Мысалға, John Deere комбайны қазір Германияда өндірілген, өте соңғы стандарттарға сәйкес келетін техника. Сонымен қатар, оның қасында да италиялық техника бар, мысалға, тракторымыз, Ландини тракторы, 110 ат күшіне арналған. Сол техникаларға арналған соха, дән сепкіштер, шөп жинағыштар және трактордың тіркемесін алғанбыз. Бұл республикадан бөлінген қаржыға келді. Ал енді сонымен қатар соған қосымша облыстан 5%-дық қаржы бөлінген. Оған енді балаларды үйрету үшін тренажер алдық. Трактордың тренажері, автомобильдің тренажері, осы сияқты тренажер алғанбыз. Міне енді құдай қаласа осы техникалармен өзіміздің балаларды үйретіп нағыз маман болып шығаруға әрекет жасайтын боламыз енді. Мынау жаңадан техника келгеннен кейін біз жәндегі солардың сұранысына қажет мамандар дайындаймыз. Оның алдында да дайындағанбыз. Бірақ көп жағдайларда біздің студенттерімізбенен жәндегі өндірістегі техникалар сәйкес келе бермегендіктен сәл қиыншылықтар туғызатын еді. Енді міне қазір шаруашылықтардың мекемелерді шақырдық өткенде осы техникалар келген кезде осы жердегі үлкен-үлкен кәсіпкерлерді шаруашылық басшыларын сөйтіп техникалармен таныстырды. Оларда қызығушылық білдірді. Яғни біздің бітірген студенттерге жұмыс тауып береміз деген оларды ұсыныстары бар. Қазіргі фермер шаруашылығында оқып атқан студенттердің саны 100. Олардың 80% жұмыспен орналасады. Оқу орнында қазір 7 мамандық бойынша 500-ден астам студент білім алуда. Колледжде жергілікті еңбек ұжымдарымен жасалған келіссөздер негізінде ауыл шаруашылығына қажетті мамандар дайындалады. Ал ең бастысы жас маман жобасы мекеменің оқу өндірістік базасын жаңартып қана қоймай, құзыреттілік орталығын құруға мүмкіндік береді. Осылай деген кәсіптік білім беру ұйымының басшылығы бүгінде білікті фермерлерді дайындауға білек сыбана кіріскен. Бізде жас маман жобасы бойынша тренажерлар келген. Бұл жерде трактор МТЗ-82 тренажері бар, және КамАЗ тренажерлары бар, сосын жеңіл машина тренажерлары да бар. Үш тренажерді осы бізде өзімізде фермер мамандығында, автомеханик мамандығында оқыған балдарды үйретеміз. Жаңа технология бойынша бізде әр тренажердің өзінің жаттығулары бар, тапсырмалары бар. Сол балдарға бірінші жаттығудан бастап үйрете бастаймыз. Бұл жерде жаңағы жаңбырлы уақытта, кешкі уақытта жүруге және қарларда жүруге қолайлы не жасалған тренажерлерді бал береді. Әр қателіктерін көрсетіп отырады күндегісін. Оқу 2 жыл 10 ай оқиды. Бізде фермер мамандығында, автомеханик мамандығында ол балдар оқып бітіргеннен кейін сертификат осы жерде жеңіл машинамен және трактордың сертификатын алып шығады. Карантиннің пайда болғанына 1 жыл болды ғой. Барлығы қашықтан оқыту басталды. Біздегі Smart Nation жәндегі бағдарламасы бойынша платформасы арқылы қашықтан оқытуды жүргізгенбіз. Ал енді осы қаңтар айынан бастап бізге бірінші курстарға рұқсат берілді. Олар қазіргі аралас форматта оқытылады. Яғни негізгі пәндерді, арнайы пәндерді осы жерге келіп оқытамыз.
ал жайындегі жалпы білім беретін пәндерді оларды қашықтан оқытамыз. Қазірге біз 200 студентіміз осы былайша айтқан кезде аралас форматта оқып жатыр. Бүгін өзі сондай бір сенбілік жасауға өте ауа райы қолайлы болып тұр, себебі бірнеше күннен бері жаңбыр жауып жатыр. Өте қолайлы күнді пайдаланып біз бүгін сенбілік ұйымдастырғанбыз. Жалпы ауламыз өте үлкен, 8 гектар жерді алып жатыр. Бұның бәрін тазалау керек, әктеу керек, сырлау керек деген сияқты, соны реттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр қазірге. Жаңа бағдарлама бойынша колледждерді халықаралық стандарттарға сәйкес жаңа жабдықтар мен бағдарламалармен оқыту өткен жылдан бастап қолға алынған болатын. Ал оқу орындарын жабдықтауға арналған техникалар мен құрылғылардың тізімі жергілікті атқарушы органдар мен колледждердің ұсыныстарына, жұмыс берушілердің талаптары мен WorldSkills стандарттарына сәйкес жасалған. Осы орайда аграрлық аймақ болып табылатын Қазығұрт ауданында бірқатар шаруа қожалықтарымен тығыз байланыста жұмыс жасап келе жатқан 11-ші колледж ұжымы ендігі жерде фермер мамандығында білім алғысы келетін жастар санын ұлғайтуды да көздеп отыр. Абай Омаров, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.